Ladies and gentlemen. Ханымдар мен мырзалар, қош келдіңіздер. Біздің екінші күнгі сессияға қош келдіңіздер дейміз. Менің аты жөнім Тони Арбер, менің жанымда Ален Берсе, Европа кеңесінің бас секретары. Сіздер білесіздер ме? Сіздер білетін шығарсыздар, Европада бірнеше институттар мен агенттілік бар, кеңес деп атайды, сондықтан бір шатастырып алуы мүмкін, және олар орындайтын функцияларды да шатастырып алуы мүмкін. Сондықтан да Аленнен сұрайтынымыз, Европа кеңесі немен айналысады, соны түсіндіріп өтсе, оның негізгі функциялар, қызметі қандай, оның рөліне тоқталса, белгілі бір мультилатерализм бағанасы ретінде айтып өтсе, адам құқығын қорғау және сонымен қатар екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі кезеңді атап өтсе, бүгінгі климатта қалай өтіп жатыр, соған тоқталса, бізде 25 минутымыз бар, кейінірек сұрақ пен жауап бөлімі болады. Европа кеңесі қысқаша ғана қандай кеңестер бар, қандай міндеттемелер бар, соған тоқталсаңыз. Тони, сізге көп рахметімді айтқым келіп отыр. Мен таныстырғаның үшін рахмет. Менің өзім сөзімді сұрақпен бастасам, бүгінгі таңда бізге не керек? Бізге тұрақтылық керек, бізге ереже мен тәртіп керек. Оның барлығы бір ережеге негізделсе. Және соның ішінде бұл жағдайда 1949 жылы Европа кеңесі құрылған болатын, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін құрылды. Бұнда ең басты нәрсе тұрақтылықпен және жалпы тәртіп ережеге негізделіп жүру үшін жасалған. Бізде 48 мүшелеріміз бар. Он жерде географиялық барлық Европаны қамтиды. Оңтүстік Кавказ бар және батысы Балкан және Ұлыбритания, Украина, Молдова, тағы да басқа. Және әрине 28 Европалық одақтың мүшелері және адам құқықтардың Европалық конвенциясында және адамның құқығын қорғау, яғни 75 жыл өте ұзақ мерзім. Бізде белгілі бір уақыт болды жаңа конвенцияға қол қою үшін. Мұнда адам құқығына байланысты, демократия, заң үстемдігіне байланысты мәселелерді бойынша ерекше назарымызды конвергенцияға, яғни қатысу мүшелердің конвергенциясына назар аудару ерекше сипатта болды. Біз қазір Қазақстанның бас қаласы Астанадамыз. Европа кеңесі Қазақстан үшін қанша маңызды? Кеңесте орын айтып өтсеңіз, маңыздылығын мен айтып өткенмін. Бізге тұрақтылық керек болған. Мұнда Европа кеңесін ұйым ретінде қарап қана қоймау керек, ішкі конвергенцияны ұстап қана қоймайды. Бізде тағы да басқа ынтымақтастықта бар. Бізде жалпы құндылыққа, демография, әділет үстемдігіне, адам құқығына негізделген қарым-қатынастар бар. Және Канадаға, ақштар және Европа кеңесінің бақылаушылары бар. Және Европада да бақылаушылар бар. Бұнда Қазақстан үшін қандай өзектілігі бар? Мұнда басқаша қойса болады бір сұрақ. Европа кеңесіне Қазақстан қаншалықты өзекті? Біз бірге отырып жұмыс жасай аламыз. Мұнда өзекті саясатты негізделе отырып, яғни мұнда ешқандай шекарасы жоқ. Мұнда өте бір қызықты қазіргі таңда іс-қимыл жоспар бар. Бұл басымдылықтар
мен атап өткен жоспардың негізінде жүреді. Бұл Қазақстанды әртүрлі конвенцияларға қосылу біздегі. Мен барлық барлығын айтпай ақ қояйын, оның ішінде зорлық зомбылыққа қарсы Стамбул конвенциясын атап өткім келеді. Бұл өте бір қызықты жобалардың бірі. Бұнда Европаның өзектілігі осы жақта деп ойлаймын. Қосылатын алаңшаларды ұсына аламыз. Біз осы өңірлерге, Орталық Азияға деген өзіміз солармен бір-бірімізбен бірге отырып жұмыс жасау, яғни осы конвергенттік факторларды қолдана білуіміз керек. Әлемде әртүрлі қарым-қатынастар бар, өте бір маңызды қарым-қатынастар. Көп рахмет. Менде осындай ой туындап отыр. 3 кезеңдерді бөліп қарасақ, Европа кеңесінің жұмысындағы ол көптеген назарды өзіне ұстады. Бірінші кезең, мұнда бірінші құрылғаннан басталған кезеңді атап өтсек болады, және құндылықтар, сіз айтып өткен құндылықтар, заң үстемдігі, адам құқығы, демократия деп айтып өткен болатынсыз. Мұнда өзіндік бір тәуекелдерге тап болған шығар, яғни мұнда мемлекеттерді біріктіретін, осы құндылықтарды ұстап тұратын нәрсе болу керек болатын. 49 бен 50 жылдарғы кезең деп айтсақ, содан кейін екінші кезең осы суық соғыстың аяқталуы. Мұнда Европа мұнда айтып өткенде айырмашылық кезеңі, үшінші кезең соттық тармағы адам құқықтарының бойынша бұл әлде қайда. Мұнда өткен аптада айтып өткен болатын, мұнда құжат Дания, Италия, тағы да басқа елдерге, Австрия, Бельгия, Эстония, Латвия, Польша, тағы да басқалар. Бұл құжатта жаңа талқылау ретінде болды. Ашық бағыттары бар. Европалық адам құқықтарын бойынша сот Европалық конвенциясын талқылайды. Мұнда миграция сұрақтары қамтиды. Бұл өте Европадағы өте бір ерекше назар аударатын сұрақтардың бірі. Бұл хат өте бір нақты тәуелсіздікке байланысты, бұнда соттың тәуелсіздігіне байланысты айтып отыр, және сотты саяси мақсатты қолдану дұрыс емес, заң үстемділігіне байланысты қарайтын болса, сот үкіметі саяси қысымға түспеу керек, яғни фундаменталды құқықты қорғайтындар саяси циклға бағынбау керек. Біздегі бар фундаментті қорытып аламыз. Соттар үкіметке қарсы мүддесіне байланысты жұмыс жасалмау керек. Сіз айтыңызшы, осы сұраққа неліктен қатал түрде жауап беру керек? Менің ойымша, біз әлем бір кезде осы ұзақ мерзімді басымдылықты кейде жоғалтып алып жатамыз. Мына қысқа мерзімді басымдылықтарға ғана назар аударамыз, және көптеген ақпараттар түсіп жатады. Осы бағыттарды байқамай қаламыз. Осы мезеттерде нақты тұрғыда айтып өтуіміз керек. Сіз оқып шықтыңыз ғой. Қазір мен естіп отырғанда өте қатал ретінде естілген дей болып көрінді. Алдында айтылып өткен болатын, біздеге өте бір өнімді дебаттар мен талқылаулар жүргізу қажет деп, маңызды деп ойлаймын.
мында ашық болуымыз керек, диалогқа ашық болуымыз керек, барынша ашық болуымыз керек барлық сұрақтар бойынша. Және сонымен қатар менің ойымша өнімді диалог керек, өнімді талқылаулар керек, миграция бойынша, конвенциялары бойынша және тап болған сентегеріндер бойынша. Яғни оны дұрыс тұғырда қарауымыз керек. Бұл саяси деңгейде болуы мүмкін, конвенцияны талқылау деңгейінде болу керек. Яғни бұл жерде сот тұрғысында емес, мысалға өзінің заңын өзгерткен кезде оны парламентте қарастырылып жатады. Мұнда жалпы мұнда негізгі заңды талқылау керек. Шындығына келгенде маңызды, яғни өнімді дебаттар үшін алаңшалар құрылу керек. Біз осындай тәуекелдерге тап болған кезде осы сентегеріндерге назар аударуымыз керек. Бұны осы құрылымды бұзбауымыз керек. Алдында ұзақ уақыт бойы жинақталған құрылымды бұзбауымыз керек. Осы мәселені шешуге бағытталған 75 жыл ішінде бір көзқарастарымыз сәйкес келген шығар. Осы барлық континенттерге барлық тұрақтылықты қамтамасыз етуге мүмкіндік беруі мүмкін, және елдер өзіндік бір талқылаулар жүргізе алады. Ең басты нәрсе барлығын дұрыс деңгейде жүргізу керек. Сіз 3 деңгейге келіп тоқталайықшы. Мен сіздермен толықтай келісемін. Бұл өте бір күрделі кезеңдердің бірі болды. Бірінші жылдары мына соғыстан кейінгі кезең, содан кейін екінші кезең қырғи қабақ соғыстан кейінгі кезең, қысқа мерзімдегі, яғни көп нәрселер болды. Қазіргі таңда мына тұрақты емес кезең, яғни бұл арғардай қайда алып келетінін білмейміз. Европа кеңесі осындай кезеңге арнайы бағытталып құрылды. Керемет жағдайға байланысты құрған жоқ бұл кеңесті. Мында әртүрлі күрделі жағдайларға байланысты жұмыс жасау үшін құрылды. Біз құрылған кезде естеріңізге түсірсеңіздер, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін құрылды. Мында демократияны дамыту керек, яғни тұрақтылықты қамтамасыз ету. Мына қырғи қабақ соғыстан кейін мысалға осы барлығын кеңейту керек болды. Және мында бізде тұрақтылық болды. Қазіргі таңда көптеген өзгерістер болуда, яғни өзгерістер болуда. Бұл қалай болатынын арғартай білмейміз, немен аяқталатынын. Осы мезеттерде өте бір нақты бір жолды көрсететін нүкте болу керек. Біз фундаменталдық негізге келіп оралуымыз керек. Бұл фундаменталдық құндылық, демократияға деген бір түсініктің қалыптасуы, мұнда заң үстемділігі болу керек. Тұрақтылықтың және әлеуметтік дамудың дұрыс болуы және адамдардың құқығын қорғау, ол бір жақсы тәсілдердің бірі. Жекелік деңгейде болу керек. Тұрғындардың жалпы тұрақтылығын тұрғындар үшін тұрақтылықты қамтамасыз ету керек. Және біз қиын уақытта ылғи осыны ойлап көруіміз керек. Егерде салыстырмалы тұрғыда қарайтын болсақ, алдыңғы кезеңде 1949 жылдан 50 жылға дейін және қазіргі кезеңді алып қарастырып салыстырмалы тұрғыда айтатын болса, қалай ойлайсыздар? Мына 49 жылы осы кеңесті құрғанда олар құрушылар не айтар еді? Осы ұйымды құрған кезде олар да басты мақсат адам құқығын қорғау құндылығы болды. Европада әртүрлі жайттар болды, соттық істер болды және заңға байланысты мәселе, және 75 жылдан кейін демократиялық таңдалған коалициялар, партиялар тәуелсізге сот тармағына
араласады, билік араласады деп ойлап та көрген жоқ. Осындай кеңестің құрушылары ойлап та көрген жоқ. Контекст өзгерді. Контекст басқа. Қазіргі таңда біз жаһандану, жаһандануда ақпараттардың көп таралуы және әлем қазіргі таңда мүлдем басқа. 20 жыл ішінде біз технологиялық революция кезеңінде өмір сүріп жатырмыз. Және оның ролі ауқымды, демократия үшін салдары да бар. Қарап көріңіздерші. Демократия дегеніміз не? Көзқарас пікірлердің қалыптасуы және ақпаратты игеретін адамдар керек, соның негізінде шешім қабылдайды және сол арқылы сайлауға барады. 2010 жылдарға дейін бізде осы ақпараттарды көп шығарған жоқ, көптеген ресурстар қажет болды осы ақпараттарды шығару үшін. Ақпараттың сапасын тексеру және фактілерді тексеру, фактылар мен пікірлерді бөлу керек болды. Ал қазіргі таңда қараңыздаршы, яғни барлығы фрагменттелген ақпараттардың әрқайсыларыңыз залдағы өздеріңіз ақпараттарды генерация аласыздар. Оның өзімдік басылымдылығы бар. Бұл да қосымша элементтердің бірі, бұл күрделілік, яғни екінші салыстырмалы тұрғыда айтып отыр. Яғни қазіргі таңда біз мынандай кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Таңдалған адамдар екінші жүйені бір белгісіз ету мүмкін. Осындай диалогтар болу керек. Біз неге қол жеткізгіміз келеді? Яғни бұл жерде не балама болады? Ылғи да балама нәрселері болады. Балама бар ма, жоқ па? Бұл сұрақ емес. Яғни балама ылғи да бар. Біздегі бар нәрселердің барлығы баламаға сәйкес келеді. Демократия баламасы бар. Демократияға қарағанда әлде қайда жақсы болама. Аудиторияда көбілеріңіз білетін шығарсыздар балама қандай екенін. Егерде аудиторияда сұрақ қоятын адамдар болатын болса, мархабат, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады, қорықпаңыздар. Сұрақтарыңызды қоя берсеңіздер болады. Аудармашы бар шығар, орысша сөйлесімде болама дейді. Бірақ сұрақ өкінішке орай нақты естілмейді. Институционалдық заңнама бойынша айтып жатыр, яғни мұнда дұрыс естілмейді, микрофонға сөйлемей тұр. Европа такая хорошо защищена из бассейна управления. То есть это демократическое создание, на наш взгляд, обсуждается вопросы глобальные, распределения, животного мира, растительного, у нас законодательство сейчас, в принципе, не находится в книге, учетом зарубежного опыта, но все равно при, скажем, таких глобальных вопросах, воды выделения. Сұрақ өкінішке орай нақты естілмейді. У нас такие зачатки только принимаются. Недавно мы приняли водный кодекс, какие-то там... Европадағы жағдай қалай, сон бойынша айтып өтсеңіз, ұжымдық шешім қабылдау, ресурстарды бөлу бойынша және өз көзқарасыңызды айтып өтсеңіздер, мұнда Қазақстанмен өзара әрекеттесуді қалай көріп отырсыз, сол туралы айтып өтсеңіздер, осы тараптан менің сұрағыма жауап берсеңіз. Егер
Мен сіздің сұрағыңыздың тек соңғы сөздерін ғана естідім, бірақ жалпы идеясын түсіндім. Ресурстарды пайдалану, заңнамаға сай, қоршаған ортаға қатысты заңнамаға сай ресурстарды қалай пайдалану керектігі туралы сіз сұрақ қойдыңыз. Менің түсінігім бойынша бұл өмірдегі қазір жаңа пікірлердің бірі, қазіргі алдымызға қойған осындай мақсаттардың бірі болып тұр. Қазір кезде бұның бәрін реттеуде мән жай тек қана оны реттеуде ғана емес, экология мәселесін кеңінен қарастыру керек. Біз жаңа 47 айттым ғой, 47 мемлекет біздің мүшеміз деп. Солардың арасында біз бұның бәрін талқылап отырмыз және Қазақстанға да көмек көрсеткіміз келеді. Біз ерте кезеңдерде осындай мәселелерді шешкіміз келеді. Жаңа қауіп қатерлерді, жаңа бізге алдымызға қойған осындай мақсаттарды бәрін орындағымыз келеді. Осы бағытта біз өте тығыз жұмыс жасап жүрміз. Европа кеңесінің аясында көптеген мәселелер шешілуде. Бұнда басқа елдерде тартылады оған осы мәселені шешуге. Страсбургта жиналамыз, осындай мәселелерді сонда жиналғанда талқылаймыз. Бұның қандай шешімдер қабылдау керек екенін ойлаймыз. Сіздің сұрағыңызды мен осы мәселелерді Қазақстанмен бірге қарастыру керек дегенге шақыру ретінде қарастырып отырмын. Сіздің алдыңғы қойған сұрағыңыз өте маңызды. Бұл туралы әлі ертерек сияқты. Біз бұның бәрін түбегейлі қарастырып, жан-жақты түсінуіміз керек. Қандай да бір нақты шешім қабылдау үшін Европа кеңесі қазір бірінші заң тұрғысынан маңызды шешімдерге қол қойды. Онда жасанды интеллект тұрғысынан жұмыс істейтін елдермен осы мәселелерді талқылап, біздің өзіміздің бақылаушыларымыз бар. Израиль, ақш сияқты елдерде қалай жүріп жатқанын тек қарастырамыз. Біз әртүрлі технологиялық компаниялармен де жұмыс істедік, бір ортақ шешім қабылдау үшін және көз жеткізу үшін жасанды интеллект бізге қауіп қатер төндірмейтініне көз жеткізгіміз келеді. Елдің демократиясына, басқарушылық демократияға, адамның құқығына қандай да бір қауіп төндірмеуін қалаймыз. Сіз білесіз ғой, қазір адвокаттар қандай да бір оларға қауіп қатерлер төнеді, оларды қорқытады. Бұл салайды, соның бәрін біз атап айтсақ, тура осы 2 апта бұрын осы батыстамаға қосылу үшін көптеген елдер сондай сұрақ туды. Оған көп елдер қосылды. Бізге ертерек қауіп қатерлерді ертерек анықтауға мүмкіндік беретін механизмдеріміз бар. Рахмет, алын. Тағы да сұрақтарыңыз болса, қоя берулеріңізге болады. Нақты бір сұрақ қойғым келеді. Қазір кезде Европа экономикасы дамып келе жатыр. Олар бұрын орнатылған тесттарды, грестарды бұзып, олар бетондалған болса да соларды бұзып, олардың орнына басқаларын салғылары келеді. Бұл неге әкелетінін ойлайсыздар ма? Тест, гресттар қазір азайып келе жатыр. Бұндай үлгі бізге бір түрлі болып көрінеді. Бұл жасанды ғимараттар осы суларға, өзендерге, көлдерге өзінің теріс әсерін тигізеді деп ойлаймын суға. Біз оны түсінбейміз. Біз Европа қандай да бір директивалар қабылдағанын қалар едік. Осы тұрғыда сіз өз ойыңызды білдірсеңіз екен. Мен қазір сіз алдында не айтқаныңызды енді толығырақ түсініп тұрмын. Мен мүше мемлекеттердің жұмысын білемін.
бұл бір ғана мемлекет емес, бұл бір елдің жұмысы ғана емес, бұл жан-жақты қабылданған жұмыс. Біз қандай да бір мәселелерді, сұрақтарды шешу үшін оның бәрін бірлесіп шешуіміз керек, диалог құруымыз керек. Сонымен қатар ұжымдық бір қағидаларды қабылдап, шешімдер қабылдауымыз керек. Біз бұрын болған нәрселердің бәрін өзі алдында мемлекеттер өздері жасап жатқан жұмыстарын қабылдаймыз. Біз бәріміз бір ортақ шешімге келу үшін бір платформада осының бәрін талқылауды қалаймыз. Бізде қазір бар жүргізіп жатқан жұмыстар осы талқылауларға бағытталған. Экологиялық қылмыстарды қарастырамыз біз мамандар ретінде, мамандар деңгейінде осылардың бәрін талқылауымыз керек. Бұл Евроодақтың, бұл саяси мәселе емес, бұл бір елдің жұмысы ғана емес, бұл көп жан-жақты ұйымның бірлесіп жасатын жұмыс деп ойлаймын. Бұл Европа, осы жағдайда Европа деңгейінде шешілу керек. Осымен біздің сессиямыз соңына жетті. Сіздің Европа кеңесі туралы айтқан ақпаратыңыз өте пайдалы болды деп ойлаймын. Қиын кездерде, қазір жақсы кездерде бұның бәрі өте маңызды. Осымен аудиторияға, осы алаңға алғыс білдіретінімізді білдіргісі екен деп айтқым келеді. Рахмет, сау болыңыз.